Алматы облысынан Нұр Отан партиясының 15-ші съезіне 111 адам делегат болып сайланды. Олардың қатарында белсенді жастар да бар. Солардың бірі Жеңіс Ахметбеков, Талдықорған қалалық емханасында дәрігер-хирург болып жұмыс істейді. Нұр Отан партиясына мүше болғанына 3 жыл. Жас дәрігер қоғамдық жұмыстарда белсенділігімен дараланып, партия төрағасы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың алғыс хатымен марапатталды. Медицина саласының қызметкері 15-ші съезде қабылданатын доктринаның әсіресе ел болашағы жастар үшін маңызы зор болатынына үлкен үміт артып отыр. Халық үшін, мемлекет үшін, жастар болашағы үшін маңызды құжаттың қабылдану сәтінің куәгері болу үшін мен үшін үлкен мақтаныш. Біз қуатты Қазақстанды қалыптастыратын жаңа буын өкіліміз. Сондықтан біз талмай еңбек етуіміз керек. Білім алуымыз керек, тәжірибе жинауымыз керек, алдымызға мақсат қоюымыз керек. Мемлекетімізде ол үшін барлық шаралар жасалуда. Сондықтан жастардың санасында мен мемлекетке тағы не істей аламын деген пікір қалыптасу керек.